Қытай ойшылы Конфуций, тыңдауға тұрарлық дәйекті нақыл сөздері, өміріңізді өзгертетін дана сөздер. Ендеше оның пәлсапалық ойларына бір сәт назар аударып, арнаға тіркеліп, лүпіл басып, қолдау көрсетіңіздер. Егер патша өзінің ақпейілін адамгершілік істермен дәлелдемесе, онда халық оған сенім білдірмейді. Ал халықтың сенімін ақтамаған патшаға адамдар бағынбайды. Данышпан патшалық құрған кезде барлық жерде бейбітшілік болады. Данышпандық адамдарға қатысты өз парызын шынайы адалдықпен орындаудан тұрады. Білім шыңына 3 жол апарады. Ойлау жолы – бұл игі әрі қайырымдылық жол. Ұқсауға тырысу мен еліктеу – бұл жеңіл жол. Тәжірибе жинау жолы ең құдіретті әрі абыройлы биік жол. Егер біреудің тірі жүргенін көре алмасаң, онда сенің жеңілгенің. Егер елде тазалық пен әділеттілік болса, онда іс-қимылың мен әрекетің еркін болады. Ал әділетсіздік тамыр жайған елде еркін жүргеніңмен аузыңа ие болғаның дұрыс. Біреуден кек алғың келсе, оған және өзіңе орғас. Ақиқатында өмір сүру жеңіл, бірақ біз оны күрделендіріп жібереміз. Ұстамсыздық ұлы істі құрбандыққа шалады. Қайырымды адам өзіне талап қояды, ал мәдениеті төмен адам өзгеге талап қойғыш келеді. 3 нәрсені қайта оралту мүмкін емес: уақыт, сөз және мүмкіндік. Сондықтан уақытты жоғалтпай, өзіңді әркез сайлап, мүмкіндігіңді жіберме. Миға ақыл кеңес біртіндеп жиналады, бірақ оны өз қажетімізге жаратпай, шөміштеп шашамыз. Аздап болса да мейірімді бола түссеңіз, өмірде ақымақтықты да көп жасамайсыз. Адамдар бұрын өзін жетілдіру үшін ілім алатын, ал қазіргілер жұртты таңғалдыру үшін білім алады. Барлық адамда сұлулық бар, бірақ оны кез келген адам көре алмайды. Егер сені артыңнан біреу сөз етсе, онда сенің алда келе жатқаның. Өмір сынағынан ешқашан сүрінбеген адам ұлы емес. Ол сынақтан құлап, қайта тұрып кеткен адам мықты. Мақсатыңа жету қиындыққа айналса, еңсең түспесін. Тек оған қатысты жоспарды қайта құр. Кейде енді қайталамау үшін де қателік жасауға тура келеді. Өмірде өкінудің қажеті жоқ. Қайта одан қорытынды шығар да, одан ары өмір сүруді жалғастыр. Өз мақсатыңа жылдам жету үшін күресіп жатсың ба? Мәселе ондай емес. Маңыздысы мақсат жолында тоқтап қалмау. Егер біреу сені өкпелеткісі келсе, алдымен оның өзіне ауыр тиеді. 1000 шақырымға жол алғашқы қадамнан басталады. Таңертең шындықты естіп, кешке өлуге болады. Сөз дұрыс, ал әрекет айқын болғаны жөн. Қылмыстың ең ауыры жүрексіздік. Үнсіздік ұлы дос, ол саған ешқашанда опасыздық жасамайды. Біз өзімізге сенеміз, бірақ оған сенуге болмайды. Біз өз жүрегімізге де сенеміз, бірақ оған да сенуге болмайды. Есте сақтаңдар, ақиқатында адамды тану оңай емес. Билеуші, билеуші, ал бағынышты, бағынышты. Әке, әке, ал ұлдың ұл болғаны дұрыс. Жолдары әртүрлі көрінетін адамдар жоспарды бірге құрмайды. Адамдар үшін адал қызмет алдым ба? Мінез құлқым жұртқа жайлы ма? Достарыммен қарым-қатынаста адалмын ба? Маған үйреткенді қайталап айтып, өнеге алып отырмын ба? Деп мен өзімнен күніне 3 рет сұраймын. Нағыз азамат парызын білер, пасық жандар пайда іздеп жүрер. Өмірге өшпенді кісілерді тыңдау, олармен араласып тұру
өз қылмысыңның басы. Жақсы өмір сүру үшін өмір бойы басшылыққа жарар бір ауыз сөз: кешірімді болу. Түзетуге келмейтін қате нағыз қате. Азамат жігіт қанша турашыл, қайсар болғанымен қасарыспа болмайды. Өзгелердің бақытсыздығы туралы көп ойланатын адам өз басына түскен бақытсыздықты оңай көтереді. Адамдар неге жақсы әуендерді тыңдайды, неге кітап оқиды? Өйткені барлығы жанын емдегісі келеді, болмысын қалыптастыруды қалайды, барлығы әлемнің шындығынан жанын тасалайды. Жақсы әуен, жақсы кітап сенің басыңдағы жағдайға бір сәтке болса да ұмыттырады. Музыканың терең иірімдеріне бойлап, кітап атты өзге әлемнің ғажабына ену арқылы санаңды мазалаған сансыз сұрақтан арыласың. Егер өмірің туралы аз білсек, сонда өлім туралы біз не білеміз? Ең үлкен саясат – тәрбие. Адамдар мені білмейді деп қапаланба, мен адамдарды білмеймін деп қапалан. Егер билеуші ел әдет-ғұрпын жақсы білетін болса, оған басқару оңай. 3 нәрсеге: адамға деген сүйіспеншілікке қайғысыз, білімге адасусыз, батылдыққа қорқынышсыз қол жеткізе алмайсың. Тек әйелдермен және арам адамдармен жұмыс істеу қиын. Олармен жақындассаң, тыңдаудан қалады, олардан алыстасаң, олардың тарапынан жек көру туғызасың. Қарағай күн суыған сайын қатая түседі. Басқарудың 4 жексұрын тәсілі: тәрбиесіз өлтіру, қаталдық, ескерту жасамастан жұмыстан нәтиже талап ету, зорлық, бұйрықты орындау мерзіміне дейін кешіктіру, қарақшылық, еңбекке ақы төлеуде сараңдық жасау, ұсақтық. Қате деп түзелмейтін қателерді ғана айтамыз. Халықты күштеп тыңдатуға болады, оны білімге зорлай алмайсың. Аса ақылдылар мен аса ақымақтар ғана өзгермейді. Орта жол даналыққа ең жақын нүкте, оған жетпеу одан асып кеткенмен бірдей. Өмір бойы басшылыққа алып өтетін сөз бар. Ол кішіпейілділік. Ең даналар мен ең ақымақтар ғана өзгермейді. Барлық ұсақ түйек байқалады, барлық құпия ертеме кешпе мәлім болады. Кемел адам кемшіліктің бәрін өзінен, бос адам басқалардан іздейді. Алысты көре білмейтін адам жанындағы пәлені де байқамайды. Сіздің қанша іс істегеніңіз маңызды емес, маңыздысы қаншалықты пайдалы болғандығында. Біз теңізге тамған тамшыдай ғана ақыл тыңдаймыз, есесіне оны шелектеп таратамыз. Адамдарды үйретпей, соғысқа аттандыру, оларды сатып кету деген сөз. Жақсы адамды көргенде оған теңелу жайында ойланда, ал жаман адамды көргенде өзіңді өзің зертте. 15 жасымда мен білімге бет бұрдым, 30 жасымда бағынышсыз тұрмысқа қол жеткіздім, 40 жасымда күмәннан арылдым, 50 жасымда көктің еркін таныдым, 60 жасымда шындық пен өтірікті ажырата бастадым, 70 жасымда жүрегімнің қалауына ере бастадым. Текті адам кемшілікті өзінен іздейді, ақылсыз өзгеден іздейді. Үндемеу ешқашан сатпайтын ұлы дос. Адамгершілігі барлар басқаларға тірек болады, осыны өздері де қалайды. Басқаларға жетістікке жетуге көмектеседі, өзі де сол жетістікке жетуді қалайды. Кең пейілділік таныту мүмкіндігі туып тұрса, ол жағынан ұстазыңызға да жол бермеңіз. Мейірімді еркек тойғанша тамақ жеп, бай болуды мақсат тұтпайды. Ол істі көп тындырады, бірақ аз сөйлейді. Ізгі адамдармен әңгімелескенде ол өз кемшіліктерін өзгертеді. Үнсіздік ұлы дос, ол ешқашан саған опасыздық жасамайды. Адамдар өздеріне байлық пен атақты қалайды,
Егер осы екеуіне адал жолмен қол жеткізе алмасаңыз, олардан аулақ жүріңіз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Арнаға тіркеліп, лүпіл басуды ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.